2021 жылы Түркістан қаласы кедергісіз келешек бағдарламасының үлгісі бола алатындай деңгейге жеткізілуі керек. Бұл туралы қала әкімі Рашид Аюпов 2020 жылдың қорытынды есебінде мәлім етті. Сонымен бірге облыс орталығы Түркістан шаһарының әлеуметтік-экономикалық даму барысы жан-жақты баяндалған есеп беру кездесуі карантин режиміне байланысты онлайн форматта өтті. Түркістан қаласының әкімі Рашид Аюптың 2020 жылдың қорытындысы бойынша өткізген есепті кездесуі онлайн форматта өтті. Карантин талаптарын сақтай отырып, есепті басқосуға бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері және қалалық әкімдікке қарасты бөлім басшылары қатысты. Ал өз баяндамасын атауы қала әкімінің есебі болғанымен еңбек жалғыз менікі емес екенін айтып өткім келеді. Қаламыздың көркеюі жолында қызмет етіп жүрген әр жерлесімнің арқасы деп қабылдауларыңызды сұраймын. Осылай деген Рашид Абатұлы әлеуметтік сала бойынша атқарылған жұмыстарға кеңінен тоқталды. Айталық 2020 жылы 4653 отбасына атаулы әлеуметтік көмек тағайындалып, 24937 отбасы мүшелеріне 2 миллиард теңгеден астам төлем жүргізілген. Оның ішінде шартты түрде тағайындалған көмек бойынша, яғни отбасында еңбекке қабілетті 2036 адам жұмыспен қамтылған. 6 жастан 18 жасқа дейінгі балдар үшін 6943 балаға, яғни наурыздан бастап тамыз айларында осы қаражаттар төленген болатын. Оған қосымша мына елбасының тапсырмасымен Нұр Отан партиясының «Біз біргеміз» акциясының жобасында 15 мыңға жуық отбасы үлкен ауқымда қаржы алды. Ол 800 миллионнан астам қаржы. Түркістан облысын алып болсақ, ең көп қаржы осы жоба бойынша Түркістан қаласына жұмсалды. 2019 жылы қаланың жалпы бюджеті 101 миллиардпен жабылған болатын. Оның ішінде 6 миллиард 200-і таза Түркістан қаласының кірісі. Бұл өте төмен. Оған көптеген мысалдар келтірген болатынбыз. Шығынымыз өте үлкен. Сондықтан да 2019 жылы біз 100 миллионнан артып қаржы жұмсадық өзіміздің жерімізді анықтап алу. Бұл жерлерді, кәсіпкерлік нысандарды, жаңағы кәсіпкерлік нысандарда бағасын төмендетіп төлейтін азаматтарды анықтауға 160 миллиондай қаржы жұмсадық. Соның есебінен 2020 жылы қалаға кіріс, тек қана қаланың өзінің кірісі 11 миллиард 900-ға жетті. Енді 20-шы жылы тура сондай қаржы жұмсап, енді жерді түгелдеп болған соң, жердің үстіндегі дүниелерді түгелдеуге кірістік. Ол 21-ші жылы, яғни осы жылы одан да көп кіргізеді деп есептейміз. Ал енді бүкіл республикадан, облыстан бөлінетін қаржының барлығын есептесек, 20-шы жылы 138 миллиардпен 20-шы жылымыз жабылып отыр бүгінгі күнде. Әлеуметтік жағынан аз қамтылған отбасыларға өзекті мәселенің бірі баспана болып табылады. Былтырғы жылы Түркістан қаласы бойынша тұрғын үй кезегінде тұрған мұқтаж азаматтардың саны 12441-ді құраған. Ал жыл соңында кезекте тұрған 440 мұқтаж азаматтарға пәтерлер тапсырылған. Сондай-ақ 534 пәтер несиемен рәсімделіп берілсе, 7 тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, 336 пәтер отбасы банк арқылы пайдалануға берілген. Сонымен бірге қала бойынша 46 көпқабатты тұрғын үйлердің қасбетін жыл соңына дейін қайта жаңғырту жұмыстары жүргізілетін болады. Алдымызда жалпы қазір тағы да қосымша 65 үй салынып жатыр. Ол жобасы әзірленбеген үйлер бар, оған қосымша жеке кәсіпкерлердің салынып жатқан үйлері бар. Бірақ жалпы осы 65 үйді бітіретін болсақ, өте үлкен ауқымдағы кезекте тұрған азаматтарымызға пәтер беруге мүмкіндігіміз туады. Түркістан қаласын толық газбен қамтуға республикалық бюджеттен 20 миллиард 200 миллион теңге жұмсалды. Ол бүгінгі күнде мынау газ абоненттеріне өтініш бергендер, пайдаланатындар 42037 абонент болатын болса, мына цифра шамалы қателескен, 26400 болып отыр бүгінгі күнде, яғни 63% газды қосып толық пайдаланып отыр. Бүгінгі күнде 1185 шақырым труба тартылды осы газды қамтамасыз етуге. Екі үлкен магистральды жоба жүзеге асты. Және де осы қаламыздың болашақта тағы да салынатын 10 мың үйіне де қамтамасыз етінде, яғни 57 мың абонентке дейін қосылған мүмкіндік беретін инфрақұрылым жасадық. Енді бүкіл қаладағы әкімдіктің салған
трубаларын барлығына газ 100% бар. Түркістан қаласын жарықтандыру мен автокөлік жолдарын күрделі жөндеуден өткізу бағытында 2020 жылы бірқатар ауқымды жұмыстар атқарылған. Мәселен, қала ішінде 7-8 шақырымға күрделі жөндеу жүргізіліп, 168-5 шақырымды құрайтын 126 көше жарықтандырылған. Бұған қоса орташа жөндеу жұмыстары 106-1 шақырымға, яғни 81 көшеге жүргізіліп, аяқ жолдар салынған. Атау жоқ, немесе атау қайталанатын көшелер. Бұл бойынша жұмыс жүргізіп жатырмыз. Қазір бірінші бағытта осы қаланың орталығындағы үлкен көшелерге атау беру бойынша мәслихатқа осыны жолдадық. Мәслихаттан кейін ары қарай облысқа, облыстан ары қарай министрлікке ат жолданатын болады. Екінші бағыты Совет үкіметінде қойылған көшелер бар. Солардың атауын өзгерту бойынша тұрғындар тарапынан өтініш түскен. Оны да біз алып қарап, сауалнама жүргізіп, онда мәслихатқа жолдап жатырмыз. Үшіншісі, әрине, нөмірмен қойылған қала сыртындағы көшелер. Қазір енді инфрақұрылым жүргізумен бірге анықталып жатыр оның барлығы. Соған қазір халыққа сұрану арқылы осы жылы үлкен жұмыс жүргізетін боламыз. Және де жылдың соңына дейін аномастикалық комиссияға толық ақпаратты жолдайтын боламыз. Есепті кездесу барысында қаладағы 10 білім ошағында карантин талаптарына сай әр мектепте 30-ға жоқ тұрғынның келуімен Zoom жүйесі арқылы байланыс жасалып, тікелей эфирде тұрғындар сауалдарын қоюға мүмкіндік алды. Әкім мырза, менің сізге қоятын сұрағым мынадай. Қала көлемінде кеңес дәуірі кезінде жүргізілген су құбырлары жарылып, апатты жағдай орын алуда. Осы мәселеге тоқталсаңыз. Оны жасау бойынша өткен жылы ұсыныс бергенбіз мына тұрғындардың өтінішімен, жалғыз ол жерде емес, бүкіл қала бойынша қазір шамамен соның үш жобасын, бесеудің үшеуіне қазір қаржылай көмек берді. Оның ішіне сіздердің мультиводтарыңызды кіреді. Сондықтан қазір қаржысы толық емес, бірақ берілді қаржысы. Сол жұмысты бастап кетеміз. Мен ойлаймын, осы жазға дейін ол жұмысты бітіретін боламыз. Қала бойынша бізде ескі хрущевка дейді ғой, Совет үкіметінен келе жатқан ескі үйлер бар. Ол үйлер бойынша да көптеген шағымдар түсіп жатыр. 46 үйдің жсқ-сы әзірленіп бітті. Осы жылы қаржы бөліп, онда модернизация жасауға шешім қабылданды. Қазір жұмысты бастасақ, енді барлығын деп айта алмаймын, бірақ қаржы жеткенше осы жыл біразын онда ремонттап кететін боламыз. Есеп беруге қатысқан және онлайн түрде хабарласқан тұрғындардың сауалдары әкімдік қызметкерлері тарапынан жазбаша түрде қабылданып, жергілікті 109 бірыңғай байланыс орталығы базасында тіркелді. Барлық тіркелген өтінім ұсыныстар бойынша кері байланыс заң аясында және уақытылы орындалуы қадағаланып, тиісті жұмыстар атқарылатын болады. Абай Омаров, Нұрберік Тұрғын, Айғақ қоғамдық телеарнасы.